Джихан мен Ханчер енді ғана татулыққа келіп, араларында жылы сезім пайда бола бастағанда тағы бір бейнебақылау көрінісі жаңа түсініспеушілікке себеп болды. Ханчер қарыз жинаушылармен сарайдың ауласында сөйлесіп тұрғанда бұл сәтті Бейзи көріп қалып, бірден Джиханның анасынан барып, болғанның бәрін асыра айтып жеткізді. Анасы өткендегі кешірім сұрау оқиғасынан кейін өз беделі түскендей сезінді. Ол енді Ханчерді үйде қалдырып, бала көтеруіне жол бермеуді ұйғарды және Бейзимен бірігіп, оны үйден қуып шығуға келісті. Екеуі де Ханчердің әлгі ер адаммен жасырын байланысы бар деп ойлады. Олар Джихан мұны білсе, Ханчерді міндетті түрде қуып шығады деп сенді. Бірақ Бейзи сол сәтте суретке түсірмеген еді. Сондықтан бейнебақылаудан сол көріністі тауып, Джиханға көрсетпек болды. Бейнебақылауға Джиханның нағашы ағасы жауапты болатын. Сондықтан екеуі дереу оның кеңсесіне барып ақылдасып, ол бір қызметкердің атынан бейнежазбаны Джиханға жеткізсін деп шешті. Сол уақытта Ханчер зорға қарыз жинаушыларды шығарып салды. Ол ағасының қарызын қайдан өтейтінін білмей қатты қиналды. Дәл осы кезде үйге Джихан келіп, онымен жылы амандасты. Ханчер сол сәтте Джиханның бұрын айтқанын есіне алды. Сенің жемпіріңдегі өрнекті мен қолдандым. Сол үшін саған авторлық ақы төлеу керек. Бұрын бұл жайында ойламаған ол енді амалсыздан Джиханнан сол ақыны сұрауға мәжбүр болды. Джихан Ханчерге енді ғана жылы қарай бастаған еді, бірақ ол ақша сұрағанда көңілі суып кетті. Бұл орынды нәрсе болса да ол өзін алданғандай сезінді. Сырттай келісімін білдірсе де сөзі салқын шықты. Кешке анасының ағасы келіскен уәде бойынша Джиханға барды. Әңгіме арасында ол бейнежазбаны тазалап жатқанда мына көріністі байқап қалдым. Сізге көрсетуім керек деп ойладым деді. Джихан экраннан Ханчердің бейтаныс ер адаммен тартысып тұрғанын және оның мұны күйеуіме айтпа, ол білмеуі керек деген сөзін естіді. Джиханның жүзі лезде суық тартып кетті. Анасы мен Бейзи бұл хабарды естіп қуаныштан төбелері көкке жетті. Олар қызметшіге 3 кесе кофе әзірлетіп, ерте қуанып жеңісті атап өтті. Бірақ күткен дауыл болмады. Келесі күні Джихан ештеңе болмағандай ерте тұрып, жұмысқа кетті. Анасы Бейзиге сабыр сақтауды ескертіп, мен ұлымды білем, ол өзін ұстай біледі. Бірақ Ханчердің мұндай ісін ешқашан кешірмейді деді. Көп ұзамай ас әзірлеген қызметші жаңалық әкелді. Джиханның жүргізушісі Ханчерді жұмысқа алып кетіпті. Мұны естіген анасы мен Бейзи мәз болып, бұл жолы Ханчердің жеңілісі анық деп ойлады. Джихан болса, Ханчердің 2 рет ақша сұрағанын есіне алып, оның әлгі ер адаммен байланысы бар деген ойға келді. Көп ұзамай Ханчер компанияға келгенде Джихан оны жанына шақырып алып, сен мені ешқашан алдаған жоқсың ба деп сұрады. Ханчер неге бұлай сұрағанын түсінбей, жоқ, алдаған емеспін деді. Сонда Джихан, бейнежазбаны қосып, мына ер адам кім, маған түсіндіріп бере аласың ба деді. Ханчер аң-таң болып қалды. Ол мынаны қайдан алдың деп сұрады. Джихан салқын үнмен, алдымен жауап бер. Ол кім және не істеп жүр деді. Ханчер, ол менің танысым емес, бірақ басқа жағын айта алмаймын деді. Джихан оны біреуді жасырып тұр деп ойлап, ашуға булығып, стулды итеріп жіберді. Джихан, менің ар-намысымды ешкім таптай алмайды деді. Ханчер, мен ондай іс жасаған жоқпын. Егер сен сенбесең, жазалауыңа дайынмын деді. Бірақ Джихан дереу бұл жерден кет деп айғайлады. Қорыққан Ханчер дірілдеп есіктен шығып, дәлізде адвокатпен кездесіп қалды. Адвокат не болғанын сұрағанда Ханчер үндемей қойды. Адвокат Джиханның кабинетіне кіріп барса, ол ашуға булығып отыр екен. Ол Джиханды сабырға шақырып, беті қолын жуып келуді өтінді. Кейін адвокат бейнежазбаны көріп, Ханчердің айтқан сөздерін естіді. Джихан ваннаға барып, ашумен айнаны жұдырықпен ұрып, қолын жаралап алды. Кейін Джихан үйдің қызметкерін шақырып, бейнежазбадағы ер адамды тексеруді бұйырды. Ханчер жылаған күйі ағасының үйіне қайта оралды. Үйде тек жеңгесі ғана бар еді. Ол ашуланып, неге өзіне бұлай істегенін, неге тұрмыстағы әйелдің есігіне бейтаныс ер адамды жібергенін сұрады. Менің абыройымды ойламайсың ба деді ашумен. Бірақ жеңгесі салқын қандылықпен, маған бәрібір, тіпті Джихан сенен ажырасып кетсе де, келісім шарт бойынша 5 миллион аламын. Сен неге уайымдайсың деді. Ханчер ашудан есікті тарс жауып шығып кетті. Зәулім үйге қайта келгенде оны Бейзи көріп қалды. Ол 200-лікпен сенің есігіне ер адам келген бәрі біліп қойды. Бірақ мен сенің мінезіңді жақсы білемін, саған сенемін. Тек Джиханның анасы сенбейді. Ол сенің сөмкелеріңді жинап, сарайдан кетуіңді бұйырды деді. Бірақ Ханчер кетпей, керісінше сөмкелерін алып ескі үйге қайта оралды. Кешке қарай Джихан үйге келді. Ол Ханчердің есігін қағып, тағы да сол ер адаммен не болғанын сұрады. Ханчер айтатын ештеңем жоқ деп қысқа қайырды. Сонда Джихан, жақсы, онда бұл тақырыпты қозғамай-ақ қояйық. Бірақ біз ажырасу туралы сөйлесуіміз керек. Мен адвокатқа бәрін дайындап қойдым. Келісімге қол қойған соң сені ағаңның үйіне қайтарамын деді.